Ассаламу алейкум. Армысыздар, Жетсу арнасының көрермендері. Эфирде Зерде интеллектуалды ток-шоу. Қымбат көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу, яғни жүлде қоры 3,5 миллион теңге. Демеушісі әрине Алматы облысы әкімі. Бірінші орын алған оқушыға 2 миллион, екінші орынға 1 миллион, үшінші орын алған білімгерге 500 мың теңге сыйлық беріледі. Құрметті оқушылар, осы мен айтқан ақшалай сыйлықтар сіздерге жұғысты болсын деген тілектемін. Сайысқа қош келдіңіздер. Ал алдымен сіздерді таныстыра кетейін. Нағашбай Ақниет, Балқаш ауданы, Ақкөл орта мектебі, бәрекелді. Мұсаханова Баян, Жамбыл ауданы, Тұрар Рысқұлов атындағы орта мектеп. Еспол қызы Айым, Еңбекші Қазақ ауданы, Ораз Жандосов атындағы орта мектеп. Дайындықтарыңыз қалай? Жақсы. Бәрекелді, енді көріп тұрсыздар, 3000 бер тұр. Соның қайсысы сіздерге бұйырады, оның мына қарағаптың ішіндегі тастар арқылы білеміз. Алдымен Ақниет, сіз бастайсыз. Сәттілік. Номері 3. Номері 1. Номері 2. Бірінші кезең – бәйге. Бәйгенің ережесі, құрметті оқушылар, сіздерге 1 минут уақыт беріледі. Менің қолымда 15 сұрақ бар. Бір сөзбен айтқанда тек қана білім емес, жылдамдықта сыналады десем артық айтпаймын. Олай болса, бірінші мінберде орналасқан Баян есімді оқушымыз дайымыз ба? Иә. Ал сәттілік болсын. Рахмет. Үндестік заңының неше түрі бар? Келесі. Адасқан өмір поэмасының авторы кім? Келесі. Ақ жалды жүйрік аттардың иелері деп қай тайпан атаған? Сақтады. Аргипей, атомдағы теріс зарядталған бөлшек? Электрон. Дұрыс. Қанның ұйуына не қатысады? Келесі. Үш бұрыштарды өлшеу дегенді білдіретін математика саласы? Тригонометрия. Дұрыс. 270 градус азимутқа сәйкес келетін көкжиек бағыты? Батыс. Дұрыс. Молекулалар химиялық құбылыс кезінде өзгере ме, өзгермей ме? Өзгереді. Дұрыс. Тыңдаушының назарын өзіне аудару үшін қолданылатын сөз? Одағай. Қаратқа сөз. Ақбілек романындағы Ақбілектің жеңгесінің есімі? Келесі. 14-15 ғасырларда қыпшақ тілінде жазылған туынды? Тоныкөк. Оғызнама. Жасушаның көбеюіне не қатысады? Келесі. Ядро конустың төбесін табандағы шеңбер қосатын кесінділер қалай аталады? Келесі. Конустың жасушалары екен. Бір минут уақыт берілді, Баян. 13 сұрақ қойып үлгердік, соның төртеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жаман емес. Жалғастырайық, келесі кезек Айым. Дайынбыз ғой? Иә. Ал сәттілік. Іс-әрекеттің жай күйін, мақсатын білдіретін сөз табы. Істеу. Дұрыс. Ақиқат пен аңыз романының авторы кім? 15-ші ғасырдың аяғындағы Қазақ хандығының негізгі қарсыласы. Шайбани. Дұрыс. Менделдің 3-ші заңы. Келесі. Көп бұрыш қабырғаларының қосындысы. Келесі. Ең ыстық әрі құрғақ Сахара шөлі қайда орналасқан? Келесі. Суда жақсы еритін негіздер. Литий, натрий. Сілті. Бір қалыпты қозғалыс кезінде үдеу неге тең болады? Нөлге. Дұрыс. Іс оқиғаның иесін білдіретін атау тұлғалы сөйлем мүшесі? Бастауыш. Дұрыс. Тахауи Ахтановтың «Шырағың сөнбесін» романындағы Надияның қазақша аты? Келесі. 1628 жылы таққа отырған Есім ханның баласы? Келесі. Зат алмасу барысында қорғаныштық қызмет атқаратын органоид? Мембрана. Дұрыс. Қарама-қарсы қабырғалары қос-қостан параллель болатын төрт бұрыш? Тік төрт бұрыш. Параллелограмм. Бір минут уақыт берілді сізге де. 13 сұрақ қойып үлгердік, бесеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жалғастырайық. Ақниет, дайын болсаңыз, бастайық. Сәттілік. Рахмет. Шылау сөйлемдегі қызметіне қарай нешеге бөлінеді? Білмеймін. Келесі. Сұлтан Махмұттың үлгі тұтқан татар ақыны? Келесі. 1710 жылы жоңғарларға қарсы 300-дің басын қосқан хан? Абылай хан. Тәуке хан. Зоология философиясы еңбегінің авторы? Келесі. Қарама-қарсы екі қабырғасы ғана параллель болатын төрт бұрыш? Параллель ол. Келесі. Жер бетін 13 климаттық белдеуге бөлген ғалым? Алисов. Дұрыс.
сутектің латынша аталуы? Келесі. Динамика грек тілінен аударғанда қандай мағына береді? Келесі. Тұрлаулы мүшелерден ғана тұратын сөйлем? Толық емес сөйлем. Жалаң сөйлем. Сара Тастанбек қызының дүниеге келген жері? Келесі. Абылай ханның өмір сүрген жылдары? Келесі. 1711-1781 жылдар екен. Ақниет, сізге де 1 минут уақыт берілді. 11 сұрақ қойып үлгердік, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші кезең аяқталды, құрметті оқушылар. Енді бізде аламан. Аламан сайысының ережесі. Орта 30 сұрақ баршаларыңызға. Бұл енді өте бір қызу таласқа толы сайыс десем артық айтпаспын. Олай болса бастаймыз. Мінберде орналасқан түймешені басу арқылы жауап береміз. Тұрлаулы сөйлем мүшелерін атаңыз. Ақниет. Бастаушы пен баяндаушы. Дұрыс, қабылдаймыз. Тау бөктері тұтасқан жабайы алма болатын. Соғыс жылдары біз, жас балалар, қалың бөргезге қол аяғымызды қызыл ала жоса ғып жарғызып, ұзақты күнге алмадан алма таңдап, сол бөктерде тентіреп жүріш едік. Қышқылтым ақ алма тістегеніңде мұз шайнағандай қыршылдайтын. Үзінді қай шығармадан алынған? Авторын айтсаңыздар да болады. Ақниет. Тістелген алма ма? Тістелген алма? Қарсыластар. Баян, айым. Жауап жоқ па сіздерде? Бұл Мұратбековтің жабайы алма деген шығармасынан. Яғни Сайын Мұратбеков. Алғашқы адамдардың бастапқы кезеңдегі топтасу жүйесі. Айым. Тобыр. Дұрыс айтасыз. Бақалар мен бунақ денелілер ылғалды топырақтан пайда болды, деп жазған кім? Бақалар. Қай ғалым? Бақалар мен? Бақалар және бунақ денелілер ылғалды топырақтан пайда болды, деп жазған ғалым. Жауап бар ма? Жоқ. Аристотель. Жалғастырайық. Санның квадраты бойынша санның өзін табу амалы қалай аталады? Баян. Түбі табу амалы. Дұрыс айтасыз. Жер бетінің әр түрлі пішінін не деп атайды? Жер бетінің әр түрлі пішінін? Жер бетінің әр түрлі пішінін не деп атайды? Ақниет. Дене. Қарсыластар. Баян. Жер бедері. Жер бедері, бәрекелді. Дұрыс. Темір атомының ядросындағы протондар саны? Айым. 13. 26. Екі дене арасындағы арақашықтық екіге кемсе, тартылыс күші қанша есеге артады? Екі дене арасындағы арақашықтық екіге кемсе, тартылыс күші қанша есеге артады дейді? Екі есе кемсе. Яғни қанша есеге? Баян? Екі есеге. Қалай? Екі есеге. Жоқ, төрт есеге. Төрт есе дегеніңізді қабылдасақ, болады әрине. Тиянақты ойды білдіріп, белгілі бір интонациямен айтылатын синтаксистік құрылым. Баян? Сөйлем. Сөйлем, дұрыс қабылдаймыз. Рудаки өмірінің 40 жылын не себепті Бұхар әмірінің сарайында өткізді? Рудаки өмірінің 40 жылын не себепті Бұхар әмірінің сарайында өткізді? Бұған қандай жауаптарыңыз бар? Айым, Баян, Ақниет. Жауап жоқ, жауап жоқ. Бас ақын болып тұрған екен. Жалғастырайық. Алғашқы адамдардың киім тігу үшін инені қандай заттан жасағанын айтыңыз? Ақниет. Жан жануарлардың сүйектерінен. Дұрыс.
қабылдаймыз, яғни шүкірсектен. Анатомия нен зерттейді? Айым? Ағзаның құрылысын. Дұрыс, бәрекелді. Жоңғар Алатауының биік нүктесі не деп аталады? Жоңғар Алатауының биік нүктесі не деп аталады? Жауап бар ма? Жоқ. Көк жота бес бақан екен. Техникада каустикалық сода деп аталатын химиялық қосылыс қалай аталады? Каустикалық сода. Каустикалық сода. Айым? Натрий 2S4 көбейтілген 10H2O. Дұрыс, бәрекелді, яғни күйдіргіш натрийді жатады, қабылдаймыз. Жалғастырайық. Жер бетіне жақын тұрған денеге әсер ететін ауырлық күшінің сандық шамасы қалай аталады? Жер бетіне жақын тұрған денеге әсер ететін ауырлық күшінің сандық шамасы қалай аталады? Жауап? Баян? 9,8 метр секунд қодады ба? Атауын, атауын керек бұл жерде. Формула керек емес, атауы. Қаз. Екін сөйдеу. Қарсыластар. Жауап жоқ. Ақниет, сізде жауап бар ма? Жоқ. Салмақ құрметті оқушылар. Жалғастырайық. Туынды сөздердің жасалу жолдарын зерттейтін тіл білімінің саласы. Туынды сөздердің жасалу жолдарын зерттейтін тіл білімінің саласы. Баян? Морфология? Қарсыласынар. Айым? Синтаксис. Сөз жасан. Көбеевтің «Қалың мал» романының тақырыбы қандай? «Қалың мал» романы. Баян? Ол «Қалың мал» жаңағы шығармасында әйелдер теңсіздігі туралы айтылған. Бәрекелді, дұрыс қабылдасақ болады. Жастардың бас бостандығы да кіреді. Алғашқы адамдардың киім тігуге жіп орнына пайдаланған материалы. Айым? Жануарлардың сіңірі. Дұрыс айтасыз, қабылдаймыз. Хромосома бөлігінің 180 градусқа бұрылып орналасуы қалай аталады? Хромосома бөлігінің 180 градусқа бұрылып орналасуы қалай аталады? Жауап бар ма? Инверсия деп аталады екен. Тұйық сызықпен шектелген жазықтықтың бөлігін не дейміз? Ахнет? Сәуле. Сәуле? Иә. Қарсыласта. Баян? Жазықтық. Жазықтық? Иә. Құрметті оқушылар, дұрыс жауабын нақтырақ айтатын болсақ, жазық фигура. Иә. Жалғастырайық. Жыл бойына қоңыржай және тропикалық ауа басым болып келетін климаттық белдеу. Айым? Қоңыржай белдеу. Қоңыржай? Қарсыласта. Сұрақты қайтадан қойыңыз. Жыл бойына қоңыржай және тропикалық ауа басым болып келетін климаттық белдеу. Ахнет. Тропикалық. Қалай? Тропикалық келді. Субтропикалық екен, құрметті оқушылар. Ядросында протон саны бірдей, нейтрон саны әртүрлі бір химиялық элементтің атомдары. Айым? Изотоп. Дұрыс айтасыз, бәрекелді. Катушкаға тұрақты магнит таяқшасын енгізгенде, онда электр тогы пайда болады. Бұл құбылыс қалай аталады? Баян? Тұрақты тоқ пайда болады? Тұрақты тоқ пайда болады? Қарсыластар? Катушкаға тұрақты магнит таяқшасын енгізгенде, онда электр тоқ пайда болады. Бұл құбылыс қалай аталады?
Жауап бар ма, қарсыластар? Жоқ. Электромагниттік индукция екен. Септеулік шылаудың қызметі қандай? Септеулік. Мен. Септеулік шылаудың қызметі. Айым? Сөз бен сөзді байланыстырады. Дұрыс, қабылдасақ болады, я. Сәбит Мұқанов кім? Ахмет. Жазушы. Және? Ақын. Бәрекелді. Жазушы, ақын, ғалым, я? Жалғастырайық. Алғашқы қауымдық егіншілікке алып келген жағдай. Ахмет. Жаңағы... Мұзбасы дәуірінен кейін адамдар жалпы егіншілікпен айналыса бастады. Және де мұзбасудан кейін аңдардың көбісі азайып кетті, сондықтан да егіншілік басталды. Не алып келді алып келген жағдайда? Өз сөзіңмен толығырақ айтсаң, алғашқы қауымды. Терімшілік арқылы олар. Терімшіліктен кейін егіншілікке қарайды. Терімшілікті дұрыс айтасыз, енді толық болды, бәрекелді. Өте сирек кездесетіндіктен Қазақстан Қызыл кітабына тіркелген ашық тұқымды өсімдік. Өте. Айым? Зерафшан аршасы. Бәрекелді, қабылдаймыз. Андроновтықтардың сүт өнімдері мен етті сақтау тәсілі. Айым? Жертөлелерде. Дұрыс, қабылдаймыз. Лала гүлдер тұқымдасына, дара жарнақтылар қаласына жататын шырынды өсімдік. Айым? Пияз. Пияз? Қарсыластар? Баян? Көз. Жүгері ма? Жүгері? Көш. Жоқ, лапыз екен, құрметті оқушылар. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не? Түзу сызықты? Я, Баян? Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыста, бұл жақта үдеу нөлге тең болады. Яғни, сұрттан күш әсер етпесе, автокөлік өзінің бір қалыпты жылдамдығынмен жүре береді. Яғни, ең басында оған күш әсер етеді, одан кейін ол өзінің тұрақты сол жылдамдығымен жүре береді. Сол бір қалыпты түзу сұқты қозғалыс дейді. Дұрыс, қабылдасақ болады, жарайсыз. Мінекей, құрметті оқушылар, екі кезеңді де артқа тастадық, олай болса, ұпай сандары. Үшінші кезең – жорға. Бұл экран арқылы қақпа ашамыз, мінекей 6 ұя шық тұр. Бізде енді екі кезеңді қосқанда 13 ұпай жинады, сол себепті айым сіз бірінші болып ұя шық таңдайсыз. Қайсысы? Екінші ұя шық. Көрейік екінші ұя шықты, сізге ойлануға 1 минут уақыт беріледі, мен алдымен оқып шығайын. Бұл жерде 1 оқушыға 5 сұрақ. Септік жалғауы сөзбен тіркесіп, мағынасын толықтырып тұратын шылау. Айтмановтың «Боранды бекет» романындағы мазар орналасқан жер, Геродот жазбаларындағы сақтардың қыс кезіндегі мекені, көп жақтың бір жағының бойында жатпайтын екі төбесін қосатын кесінді, сутек ядроларының жылу бөлу арқылы бірігу реакциясы. 1 минут уақыт сізге ойлануға. Егер дайынмын десеңіз, олай да болады. Жауабы арқылы, екінші сұрақ Түркістан, үшінші сұрақ өзен жағалаулары, төртінші сұрақ диагонал,
5-ші сұрақтың жауап жоқ. Бірінші сұраққа бұл негізінде ереже ғой. Бұл қандай шылау? Септік жалғаулы сөзбен тіркесіп, мағынасын толтырып тұратын шылау. Атау ғана қажет. Жауап бар ма? Бір минут уақыт өтіп кетті. Жауап. Жақсы. 5 сұрақ, 1 минут уақыт, біреуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бұл сайыста сіздің қоржында 2 ұпай, себебі құрметті оқушылар, бір дұрыс жауапқа жорға сайысында 2 ұпай жазылады. Септеулік жалғаулы сөзбен тіркесіп мағынасын толықтырып тұратын шылау. Септеулік шылау. 2-ші сұрақтың жауабы сарыөзек, 3-ші сұрақтың жауабы ағаш үйлер, 5-ші сұрақтың жауабы термоядролық реакция. 4-ші сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Диагональ. Жалғастырамыз. 2 кезеңді қосқанда бізде 10 ұпай жинады. Баян, қай ұяшық? 5-ші ұяшық. Көрейік 5-ші ұяшықты. Сөздің ешбір жалғаулықсыз іргелес немесе алшақ тұрып байланысу қалай аталады? Романның басында ақбілекке ғашық болып сөз салып жүрген жігіттің есімі. Ежелгі заманда Сарыарқаның солтүстік батысын кімдер мекендеді? Призманың бір жағында жатпайтын екі төбесін қосатын кесінді. Концентрациялы күкірт қышқылы қандай болып келе? Бір минут уақыт ойлануға. Дайын болсаңыз уақытқа қарамай қойсақ та болады. Бір минут уақыт аяқталды. Біріншісі жанасу, екіншісі алтай, үшіншісі сақта, төртіншісі диагональ, бесіншісін жауап жоқ. Беске жауап жоқ, е? Бір минут уақыт, 5 сұрақ, баян, 2 сұраққа дұрыс жауап беріңіз. Романның басында ақбілекке ғашық болып, сөз салып жүрген жігіттің есімі Бекболат. 3-ші сұрақтың жауабы аргипейлер. 5-ші сұрақтың жауабы түссіз, ұшпайтын, май тәрізді, суда жақсы еретін сұйық зат. Келесі кезек. Ақ ниет. Қай ұяшық? 6. Көрейік 6-ші ұяшықты. Сындық белгіні анықтайтын төл сын есім не деп аталады? Ұлы Монғол империясының негізін қалаған кім? Хордалардың тыныс алу жүйесінің негізгі мүшесі? Ерте темір дәуір заманда сақтардан соң Жетісу жерін қай тайпа мекендеген климаттық картадағы ұқсас температуралар нүктесін қосатын сызықтар? Thank you.
уақыт аяқталды. Бірін сұраққа жауап жоқ. Ұлы Монғол Шыңғыс хан, қордалардың өкпе, Жетісу жерін сақтардан кейін савраматтар, изабаралар. Изабара? Да. Yeah. Бес сұрақ, бір сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Бірінші сұрақтың жауабы сапалық сын есім. Екінші сұрақ Мұхаммед Бабыр. Үшке дұрыс жауап бердіңіз. Төрт үйсін, бес изотерма. Үшінші кезеңде аяқталды. Енді кезек қазақ қазынасында. Салт дәстүр, ырым тыйымдар, шешендік сөздер, тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қойылады. Ережесі екінші кезеңге ұқсас. Бұлай айту себебім, құрметті оқушылар, қайтадан түймені басып барып жауап береміз. Дұрыс жауап болмаған жағдайда мен қарсыластар деп айтам, қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой. Ал сәттілік болсын. Бәріңіз бір енеден туғандай болыңыз. Жат жанынан түңілсін, айнала алмай ат өлсін, айыра алмай жат өлсін сөзінің авторы. Жауап. Баян. Бұқар жырау. Бұқар жырау, бәрекелді, қабылдаймыз. Жалғастырайық. Бұрын қазақта атып алған аң немесе құсты кездескен кісіге сыйлайтын, ол халқымыздың мәрттігін, жомарттығын білдірген бұл салт қалай аталады? Жауап бар ма? Жауап болмаса айтып өтейін, бұның жауабы байлау. Жалғастырайық. Байғазы беру дегеніміз қандай дәстүр? Байғазы беру дәстүрі. Байғазы. Білеміз бе оқушылар? Дұрыс жауабын айта кетейін. Үлкеннің кішіге, яғни балаға беретін сыйы. Жас ол қыз бой жеткен бозбала жаңа киім кигенде, жаңа зат алғанда аға апа, ата әжелерінен туған туыстарынан оған байғаз сұрайды. Олар байғазға ақша, мал мүлік, әйтеуір бір зат береді. Жалғастырайық, мақалдың жалғасын табыңыз. Орағың өткір болса, қарың талмайды. Орағың өткір болса, қарың талмайды. Жалғасы. Жауап? Отаның берік болса, жауын алмайды. Жалғастырамыз. Бойы мұздап қалтырады. 80 сом оның жаны. Делегаттар жан алатын Әзірәйіл секілді көрінді. Тұла бойы дірілдеп, жүрегі дүрсілдеп, тамағына бір нәрсе тұрған секілді жұтындырмайтын күйге ұшырады. Әйелі шайын демдеп құйып берсе де, егеубай бұрынғыдай жадырап іше алмай, бірер кеседен кейін төңкерді. Үзінді қай шығармадан алынған? Үзінді қай шығармадан алынған? Кімнің шығармасы? Жауап. Бейімбет Майлин, 80 сом. Бос бесікті тербетуге неге болмайды? Айым? Бұл жаман ырым деп есептелінеді. Толығырақ түсіндірсек. Бұрынғы кезде ата-бабаларымыз бос бесікті тербетуге тыйым салған, бұл үйде бала болмайды деген ырым. Бәрекелді, енді қабылдасақ болады. Соңғы кезде ұмытылып бара жатқан дәстүрдің шарты мынадай. Үй иесі бір семіз қойды соятты, әлгі екі не үш жігіттің алдына қояды. Олар бір қойдың етін сорпасымен ішіп, жеп кетуі керек. Егер олар қойды жеп кетсе, қойдың құны сұраусыз. Егер етті тауса алмаса, олар үй иесіне екі қой төлеуі тиіс. Бұл дәстүр қалай аталады?
Қандай дәстүр? Бір қойдың етін жеп тауыса алмаса, орнына екі қой қойып кетеді екен. Ал тауысса, құнын сұралмайды. Жауап? Денгене деп аталады, құрметті оқушылар. Жалғастырайық. Бар күшіңді сынамай балуандармен күреспе деп кім айтқан? Кімнің сөзі? Бар күшіңді сынамай балуандармен күреспе. Баян? Балуан Шолақтын. Қарсыластар? Шалқ ез жырау. Уақыт өтіп кетті, Ақниет сол себепті мен жауабын айтып тастадым. Жалғастырамыз. Қазақ дәстүрінде үйленген баласын отауға шығарғанда ата-анасының бөліп беретін мал мүлкі балаға тиісті үлесі қалай аталады? Баян? Еншісі деп аталады. Дұрыс айтасыз, бәрекелді. Енші. Ескендірде үй жоқ. Кез келген үй оған үй. Тау, тас, сай-сала, ескі мола бәрде оған үй. Онда ел де жоқ. Оның елі дүйім қазақ. Онда мал да жоқ. Кез келген ауылдың балаларын жарыстырады да бәйгеге үлестіріп жібереді. Үзінді қай шығармадан алынған? Баян? Ескендір поэмасынан ба? Қалай? А, жоқ. Дұрыс жауап бар ма? Жоқ. Қарсыластар? Жауап бар ма? Жоқ. Жүсіпбек Аймауытов, Ақбілек романы. Мақалдың жалғасын табайық. Отанға опасыздық еткен? Отанға опасыздық еткенін? Жалғасы? Уақыт аяқталды. Дұрыс жауабы? Өз түбіңе өзің жеткенін. Жалғастырамыз. Жаңа түскен келінді күйеу жігіттің туған туысқандарымен дос жарандарының өз үйлерімен таныстыру мақсатымен қонаққа шақыру рәсімі қалай аталады? Баян? Жаңа түскен келінді жігіттің туысқандар үйіне жақсы үйді көрсетуді мысалы. Қалай атайды соны? Атауы керек. Нақты атауын білмеймін, бірақ ол салып не үшін екенін білемін. Не үшін? Мысалға, сіз жаңа түскен келінді үйге қонақ етпей жатып, сіз оны үйге кіргіз алмайсыз. Бірінші есік тұр деп айтады ғой. Бірінші үйді көрсетеді. Дұрыс қой енді, дұрыс айтып тұрыс қой. Есік тұр дедіңіз бі? Яғни есік көрсету, келесі жол үй көрсету деп айтпаймыз, е? Жалғастырайық, бәрекелді. Бала қырқынан шығарылар күні, осы уақытқа дейін киген киімге түрлі тәтті дәмділер түйеді де, бір иттің мойнына байлап жібереді. Ол киім қалай аталады? Ақниет? Итшиде. Итшиде? Да. Итшиде ит көйлек деп те атайды, дұрыс қабылдасақ болады әрине. Қазақта бөле деп кімді атаған? Яғниет? Егер де менің әпкем болса, оның баласы менің балама бөле болады. Яғни, апалық сіңлілердің балалары, бәрекелді қабылдаймыз. Қазір мүлдем жоғалып кеткенде дәстүр. Күйеу жігіттің айттырылған қалыңдығымен танысу үшін қайын жұртына ең алғашқы бару сапары қалай аталады? Баян? Орын бару деп аталады. Дұрыс айтасыз, орын бару деп аталады. Бәрекелді. Мақалдың жалғасы. Қайраны жоқ, көлден без. Қайраны жоқ, көлден без. Баян? Намысы жоқ еден біз? Жоқ, қабылдауға болмайды. Қарсыластар? Қайраны жоқ көлден біз. Қайраны жоқ көлден біз. Дұрыс жауабы? Өзім айта кетейін жауап болмаса, намысы емес, қайры жоқ елден біз деп айтқан екен. Жалғастырайық. Парижде болдым. Париж түсіме кірмеді. Мысырда болдым. Мысыр түсіме кірмеді. Қытай, Моңғолстан, Үндістан, Пәкістан, Иран бардым. Мұхиттың арғы бетіндегі Техаста, Чикагода, Нью-Йоркта болдым. Олар да түсіме кірмеді.
Баяғыда Мәскеуде 5 жыл оқыдым. Оны да түсінде көрмедім. Түсінде ылғи балалық шағымды көремін. Үзінді қай шығармадан алынған авторы кім? Жауап? Жауап. Авторы Шерхан Мұртаза, Ай мен Айша екен, құрметті оқушылар. Бұрын қазақта май мөңке деп нені атаған? Май мөңке. Нені атаған? Май мөңке деп нені атаған? Жауап? Жауап. Ұшы қисық енен айтқан. Мінекей, қазақ қазынасы да аяқталды, төрт кезеңді артқа тастадық. Олай болса, жалпы ортақ ұпай сандары және Зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен бір оқушыны хабарлаймыз. Барлық кезең қосқанда Ақниет 9 ұпай жинадыңыз. Айым 16 ұпай сізде. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы Баян 18 ұпай. Құтты болсын. Ақниет, Айым, сіздерге айтарым, алтын уақыттарыңызды бөліп, осы жобаға қатысқандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта болашақтарыңыз жарқын болсын деген тілектеміз. Ал Баян келесі кезеңге жақсылап тұрып дайындалып келеміз, е? Бәрекелді. Құмбатты көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмәм. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.